Шыға ма деген, шықпады, төрт жай болады. Ана алдыңғылар иіс тасыды ғой, қытайдың машиналары, білесіңдер ме? Vlog my life. Короче, достар, біз Жәнібек екеуміз Хого жеуге кетіп бара жатырмыз. Біз уже Хогоның үшінші филиалына бара жатырмыз, потому что бастапқы екеуі вообще істеген жоқ. И Ланчжоу Хого деген бір Хого тауып алдық, қазір соған бара жатырмыз. Сәлем айтып қой. Сәлем. Короче, әзірше осыншама зат алдық. Креветки. Мына менің мусорым. Лосось па? Біз уже Хугон жеп шықтық. Енді отырмыз жалпиып. Короче, бүгін, то есть ертең Дариғаның туған күні, и біз қазір қыздар болып Дариғаны құттықтауға жиналып бара жатырмыз. 12 болуға бір 2 минут қана қалды. Біз әлі жеткен жоқпыз, потому что бір адам күттік. И бара жатырмыз қазір. Достар, біз енді уже Дариғаның үйіне келдік, міне, көрсетіп қояйын. Енді соны құттықтайын деп жатырмыз, мына жақта торт ашайын деп жатырмыз. Оның терезесі анда, бізді может көріп тұр. Гүл алып келе жатыр уже. Сарасына мың бояу іздедім жоқтың жағасынан. Жібермей көздедім жансыз қаласың. To you, birthday to you, happy birthday to you. Туған күніңмен шөлп еткізді мені. Бақыттысың ба? Біз келеді деп ойладым, келмейді деп ойладым. Алыстай бермей жаныма қайтадан оралсаңшы, аппақ күнге. Тек түс болып маған, қиял болып қана келмесеңші, ғасырлар жүрегімде еніп, мылқау болып мәңгі жата алмайды тұрғансыз. Сәуле болып бір сәт көрсеңші, бір көрсеңші сорты сарасынан. Мың бояу іздедім жоқтың жағасынан. Бүгін 23 сәуір, 4 күннен кейін менің әкем туған күні. Сол себепті біз қазір мамам екеуміз қала жаққа барып, подарок алуға барамыз. Точнее, біз кроссовки аламыз. Жансыз қаласың. Уақыт сарасынан. Мәз болып отырсай. Жоқ, көтер, өзің көтер. Біз папаға подарок алып жатырмыз. Әзірше кросс алдық. Біз уже Мегадан қайтып шықтық, алатын заттардың бәрін алдық. Енді үйге қаратай бара жатырмыз. Мың алғыс, әке, баққаның үшін, еңбекпен нанды көрші, әкешім, менің мақтанышым. Ой, рахмет. Мен. Сәлем, достар! Бүгін біз мен сестрамен Мегаға келдік. Қазір Леонардодан блокноттар қарап жүрміз. Ойланып тұрмын, мынаны аламын ба, алмаймын ба деп. Қайырлы таң, жаным, қалайсың? Неге үнсіз ғана қарайсың? Достар, біз кинодан шықтық, қарнымызды тойдыра алып, енді үйге қайтайын деп жатырмыз. Біз Бізді кинодан ешкім шығып енді қайтып таба бара алмай. жатырмыз. Привет. Жағымсыз жайлар мазаламай. Достар, біз автобус күтіп тұрмыз. Golden hour болып жатыр. Құдала деген сап-сары тұрмыз. Көрсем деймін тіпті сені. Достар, бүгін бізде 2 май. Біз бір күн демалып, мектепке қайта оралдық. Қазір бізде 11 сыныптарға жиналыс болайын деп жатыр. Соған барайын деп жатырмыз. Мен дым кінәм жоқ. Бұл біздің F4. Мынау Гучумпио. Мынау Чихун десең. Аттарын білмеймін қалғанының. Чандимін, достар. Телкам бар менің десең. Тоша, бар, шындықты жайып салшы. Жоқ, мен айта салайын. Давай. Мен еркелеп. Екі БЖБ-сын, бір БЖ-сын жазып беріп. БЖБ жазу керек болса, Тошаға звондаңыздар, достар. Біз жиналысқа бара жатырмыз. Наконец-то. Бізде осындай әдемі локациялар бар. Міне. Шөп. Бізде жиналыс. Жанна, не айтасың? Сен түсірейінші. На здоровье. Екеуі егіз не? Екеуі егіз негізі, міне. Двойняшки ғой, двойняшки. Иә. Жоқ, егіз. Достар, біз класс болып сабақтан қашып, магазинге бара жатырмыз. Иә. Өмірімізде бірінші рет класс болып, ну енді класс болып емес, бір белгілі адамдар болып кетіп бара жатырмыз. Өлтіреді. Айбай, алдымнан шықпаса, иә, видеомен түсіріп келе жатқанда. Солай, достар. Бұлар бастауға жетпей, біз мына жақта өтіп. Біз дейтін жолдың ар жағындағы неге бара жатырық, магазинге бара жатырық. Мына жақта әйтеуір махаббат жатыр, бәрі бір біріне сирень сыйлап. Біз тоңдырып тастаған өткен күн өшіріп десең. Айым, я десей? Жоқ, Айым ондай емес екен, ладно. Мен ғана екенмін, достар. Біз супермаркетке келдік, достар, нан алуға. Де. Достар, мен подружкам айфон сыйлап жатырмын. Oh my gosh. Чехолымен, еще коробкасыз. Еще музыка қосып тұр. А, жоқ, уже камера. Что я хотела? Нан жейміз. Біз апайға сирень сыйлайын деп жатырмыз. Бізде осындай букет шықты, достар. Заказ бері қабылдаймыз. Сәлем, достар, мен бетім жарқырап тұрған шығар. Біз Назерке екеуміз, короче, Назеркенің үйіне бара жатырмыз. Мен қытайша сөйлеп, біреуінің әкесін Иә, сындырдым. Қытайша сөйлеп, менің папам сындырып кетті. Енді қазір кетіп бара жатырмыз. По идее, спонтанно болды. Қазір Иә. Назеркенің үйіне барамыз. Біз- Үш ночевка болады. Біз алтыншы айдан кейін жетінші айда бірақ кездесеміз деп ойладық. Сол бір видео түсіріп, соны жалғастырамыз деп бүгін. 5 секунд бұрын түсіргенбіз. Дүниежүзі тарихқа дайындаламыз. Вот соны алып кетіп бара жатырмыз. Иә. Все. Достар, біз Назеркенің үйіне жеттік. Қазір уже сағат 23:36. Біз кино көрейін деп жатырмыз. Еще қазір сабаққа дайындаламыз. Менің ҰБТ-ма дүниежүзі тарих оқимыз. Енді қазір төсек салып жатырық. Не төсек? Алыстама менен. Сені көріп, күннен көзге шағылып, іздеп табам бұлттың арғы жағынан. Очень спонтанно было, но Алыстама менен, о менен, о мен. Яблоко еще. Анау әйтеуір бәрі яблокомен, иә, Агуша? Айтпашы. Девочка Уэнзи десең. Мынада да яблоко дәу болып тұр ғой. Агуша менімен контракт қосыңдар Агуша. болады. Алмасыз ешқандай нәрсе сала алмайды. Тура мен Бүрленсіз өмір сүре алмайтындай. Тупой емеспіз, достар. Бір сендер тупойсыңдар. Алыстама мені. О, ей, ей. Ұқсайсың бейне ойдан табылғандай, келбетің ғажап кітаптан алынғандай. Біз велик теуіп жүрміз, короче, и магазинге барып жатырмыз. Кайф. Күнім, маған жансың сен, ерек, не керек, аласың ғой сен оны деме. Ей, сұрама неге де. О, түсімде де табылғайсың жанымнан. Бұл кім? Бұл бір рет. Бір рет па? Иә, если мен жеңсем, роза аламыз, сен жеңсең, банан аламыз деп. Бір ақ рет кет. Давай. Қумаш, давай көреміз. Сулипа. Чмо бірлес. Мен аламыз ол. Хорошо, аламыз. И мороженое аламыз. Ильяны еске алып жатырмыз, короче. Короче, достар, мен бүгін дейтін таңертең өзімнің 306 подписчигімді удалить етсем, тупо. Рекламная пауза десең. Енді біз магазинге келіп лапша жейін деп жатырмық. Давайте. Муж. Бүгін бізде 9 май, и бізде концерт болатын болды. Памятниктің жанында, әрине, басқа қайда болады. И мен соған барып жатырмын. Осылай. Көрсем деймін тіпті сені сағынып. На границе туч суровой тишиной. Бессмертный бой стали просто плести, поселилась в сердцах живых. 9 майда аман есен өткізіп, енді мен айымның үйіне қаратай бара жатырмын. И ары қаратай киім өлшеу примеркаға барамын, короче. Біз последний раз примеркаға келдік, уже көйлегіміз дайын. Бұйыртса, соны көрсетемін. Біз последний раз примеркаға келдік. Последний раз мысалы бізде. Уже скоро көйлегіміз дайын болады. Достар, біз примеркадан шығып, енді қайтадан айымның үйіне бара жатырмыз. Она моя ДНК. Білмеймін, на ходу өтірік билей салған. Ол қашан билеп жүрсің ба? Өтірік айтады ол, әдейі солай. Shine bright like a diamond ән айтып тұрамын мен, сен соған биле. Құдай, құдай. Өзім жасап, анау мынау жасап, үйге көмектесіп. Біз Ұлдарға приятно пысықсып, істегіміз келіп, иә. Міне, өзіміз жасаған Нан заттарды алып ящик бара жатырмыз. Міне, зәмзәм суы плюс подарок. Иә. Еще плюс гүл берді бізге мынандай жап. Кетіп бара жатырмыз, достар, осылай. Кетіп бара жатырмыз осылай. Біз наконец-то жеттік. 1040 километр жүріп, қайтадан сіз түспей қалдың. Контентіме қайтадан қайтадан давай. Бақытты адам рөл. Маған қараңдаршы, тас жүр бірден сумкасында. Өтірік Салып айтады. қоямын, үйіңе апар. Может, бұл жақтан естелік болып қалсын деп. Достар, уже кеш қарайды, біз әлі жүрміз. Езіліп. Ә, не деген сұлулық құрсын. Әдемі болып тұр ма? Тау ма, айым ба, қайсы сұлу? Достар, жазып Кейбіреулер- кетіңдер. Естелік болып қалсын. Біздің спонсорымыз Зәмзәм. Біздің Умраға баруға бір қадам десең. Смотришь на мне, головы шумы.